Я қайырлы таң, құрметті көрермен, біз сіздермен әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Еліміз үшін елеулі жаңалықтардың бірі қалдықты қайта өңдеумен айналысатындарға бір қатар жеңілдік жасалынып жатыр. Мысалы, электрондық аукцион деп аталатын қалдық сатуға мүмкіндік беретін ақпараттық жүйеге тіркелу басталды. Осы студиямызға қонаққа эколог Лаура Мәлікова келіп отыр екен. Лаура ханым, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң болсын. Әдем болып отырсыз. Рахмет. Бұл тақырып кеше өзім дайындалған кезде де өзі бір көп нәрселерді енді іздестіруге тұрстым, қарадым, оқыдым. Жалпы біздің елде осы тұрмыстық қалдықтарды қоқыс деп атайды. Ал көп дамыған мемлекеттерде оны ресурс деп қабылдайды. Қоқыстар деп айтпайды, керісінше бұны байлық деп айтады. Жалпы әңгімемізді осыдан бастасақ. Сіз не дейсіз бұл тұрғыда? Әрине, бізде елімізде қазіргі уақытта 20 миллион тонна жаңа қалдықтар жиналған. Бізде 3000-ға жуық 120 миллион тонна тұрмыстық қалдықтар жиналған. Жаңа полигондарда жыл сайын бізде 5 миллион тонна тұрмыстық қалдық түзіледі. Оның 40% жаңағы қаптама қалдықтар. Егер мысалға әлемдегі басқа елдерді қарайтын болсақ, Швеция елінде 80 жылдарда мынау өндірушілердің кеңейтілген жауапкершілігі ОКМ деген жүйені енгізіп, соның арқасында олар қазіргі уақытта 65%-ын асып отыр оларда жаңа қалдықтарды өңдеу деңгейі, жинау өңдеу деңгейі. Енді өңдеу деңгейі ол жинауға тікелей байланысты. Сондықтан бізде мынау 2013 жылы жаңағы жасыл экономикаға көшу концепциясы деген құжат дайындалды. Министрліктің деңгейінде 2013-те ол жаңа Нұрлан Қаппаровтың кезінде. Сол құжаттың ішінде жаңағы бізде 2030 жылға қарай қаптама қалдықтарының өңдеу деңгейін 30%-ға дейін жеткіземіз деген осындай межелер қойылған болатын. Сол межеге жету мақсатында бізде 2016 жылы жаңа өндірушілердің кеңейтілген жауапкершілігі деген осы Швецияның тәжірибесімен, басқа елдердің тәжірибесімен енгізілді. Бірақ енді ол жерде кішкене қателіктер бар біздің жүйеде. Айта кету керек, автокомпоненттерге нақты нақты айтып өтейікші, қандай қателіктер бар деп есептейсіз? Енді бізде 2015-те білесіз, мынау дүниежүзілік сауда ұйымына мүше болдық біз, сосын ЕАЭС-қа мүше болдық. Бұл ұйымдардың жаңағы талап бойынша біз нарықты ашық ретінде ұстауымыз керек. Өзіміздің өндірушілерге біз ешқандай қолдау көрсете алмаймыз. Сондықтан осы бағытта енді талабы сондай да. Сондықтан мына жаңағы авто өндірушілерді қолдау мақсатында Ольфсборгтың астына стимуляция отырғызып қойған дұрыс емес. Әлемдік тәжірибеде ондай жоқ. Бірақ қаптама қалдықтарына келетін болсақ, мынау 21 жылы, 20 жылдың соңында бізде эко-қолдау деген жобаны бірлесіп жасап шығардық ОКМ оператормен бірге. Сол арқылы біз жаңағы талап етілетін, қажет етілетін құжаттардың санын 27-тен 3-ке дейін азайттық. Аудитті цифровизацияға өткіздік. Осы жобаны жасап, сол жобаны 21 жыл іске қосқанбыз. Сол жаңағы жеңілдетудің арқасында бізде бір жылдың ішінде жаңа қаптама қалдықтарын жинау деңгейі 6%-ға өсті. Мысалға 5 миллионнан 40%-ын есептеп, соның 6%-ын есептегенде қанша мың тонна, қаншама кіші бизнес пайда болды, қаншама адам содан табыс тапты. Тіпті мына әкімшілікте істейтіндердің өздері қалдықпен айналысып кеткен жағдайлары бар. 2021 жылы деп отырсыз ба? Қазір қандай болып жатыр? Қазір 2024 жыл. 2021 жылдан кейін 22 жыл бізде қаңтар оқиғасы болды ғой. Сол оқиғадан кейін мына жаңағы утилизборды жинау функциясын бізге мемлекеттік мекемеге берді. Қазіргі уақытта онымен жасыл даму айналысады. Дегенмен ол жерде жаңағы құқықтық жағынан құжаттар дайын болған жоқ. Оның жаңағы үкіметтің қаулысына қол қойылмады, жаңағы приказдарға дайын болған жоқ, бұйрықтары. Сонымен 2 жыл бойы бұл жоба жұмыс істемей тұрды. Енді қазіргі уақытта жаңағы қаулыларына жаңағы кімнің деңгейінде, премьер-министрдің деңгейінде құжаттарға қол қойылып, сол қазіргі уақытта іске қосылайын деп жатыр. Енді бұл жерде айта кету керек, бұл мемлекеттік субсидия емес, бұл мемлекеттік қаражат емес. Бұл жаңағы былайша айтқан кезде мынау жүйенің өзі аты айтып тұр ғой, өндірушілердің кеңейтілген жауапкершілігі. Бұл жүйе бізде мына жаңағы ішімдік өндіретін компаниялар, мысалға ФС, Кока-Кола, минерал зауыттары, сосын жаңағы автокомпоненттер, сосын шина шығаратын, жаңағы май шығаратын компанияларға қатысты. Сол компанияларға бекітіп қойған мемлекет жаңағы утилизбор төлеу керек олар. Әр шығарған тоннасы үшін. Сол ақшаны сосын алатта мынау ОКМ операторы, қазіргі уақытта жасыл даму, олар жаңағы қалдық жинайтын компанияларға бөліп береді.
Бірақ қазіргі уақытта жаңағы айтып отырған бір өзгешелігі 21 жылмен салыстырғанда, иә, 21 жыл мысалға сол оператор оптың есебінен Астана қаласы үшін, Өскемен, Семей, Тараз, Ақтөбе қалалары үшін жаңағы контейнерлерді, бөлек жинайтын контейнерлерді сатып алу, сосын жаңағы қалдықтар сортировка жасайтын құрылғыларды сатып алуды мысалға сол 300 алымның есебінен жасаған. Өскеменде жаңа қалдықтар сұрыптайтын линия іске қосылды. Сол ÖKM операторының жаңағы утиль алымынан жиналған ақшасынан қаржыландырылған. Ол ешқандай кредит ретінде берілген жоқ. Бірақ қазіргі уақытта бізде жасыл даму соны кредит ретінде берейін деп жатыр. 3%-ға. Соны мен сізге айтайын деп отыр едім. Иә, жарына сізге кредит ретінде берейін деп отыр дейсіз. Сол жалпы қаншалықты дұрыс деп ойлайсыз жалпы? Ол әлемдік жүйеге іске қосқанымыз қаншалықты дұрыс? Жүйені іске қосқанымыз ол дұрыс, ол сол 22 жыл қосу керек еді, бірақ бұлар 2 жыл бойы соны жаңа құжаттарын дайындамай бірдеңе қылып. Ең алғаш бұны Швеция, иә? Иә. Ең алғаш Швеция жасады, сол Швецияның тәжірибесіне қарайтын болсақ, оларда жаңа кредит ретінде бермейді. Оларда мысалы қанша жиналады, мысалға 1000 теңге жинала ма, сол 1000 теңгені жаңағы қалдық жинаушы мен өңдеушіге бөліп береді. Бұл жерде жаңағы АО жасыл дамудың басшысы Ержан Сәрсенбай деген кісі қазіргі жауапкершіліктен кішкене қашып отырды. Бұл кісі мына фонд развития промышленности арқылы кредит ретінде берейін деп жатыр. Ол мүлдем дұрыс емес. Сондықтан біз барынша қазір экология министрлігінің деңгейінде бұл бастаманың өзгерістер енгізуге тырысып жатырмыз. Себебі ол кредит деген сөз бізбен сіздің қалтамызға түсетін жүк қой ертең. Әрине. Себебі біз ай сайын тариф төлейміз қалдықтарды жинаған үшін. Ал бұл жүйеде әлемдік тәжірибеде ондай нәрсе жоқ, кредит беру деген. Сондықтан дұрыстап жөнге келтіріп іске қосу керек. Ал жалпы ол бағдарлама 21 жылы болды. Оны ертерек қосу керек еді. Бұлар енді 2 жыл кешігіп қосып жатыр. Енді оған да рахмет деп айту керек шығар енді. Енді көреміз қалай жұмыс істейтінін ары қарай. Жақсы, тамаша. Иә, Лаура ханым, жалпы біздің ұлттық арна көрермендеріне пайдалы ақпарат болды ғой деп ойлаймын. Сізге көп-көп рахмет. Сізге рахмет. Иә, ендіше бұл іс өз жаңағы жалғасын тапсын деп тілек айтқым келеді. Сіз айтып отырсыз ғой, 2020 жаңағы 2-ші жылы қаңтар оқиғасынан кейін бұл жаңағы дүниеміз жабылды. Жоқ, тоқтап қалды. Тоқтап қалды дедіңіз. Себебі мемлекеттік мекемеге берілді. Иә, енді қайтадан іске қосын деп тілек. Иә. Солай тілек. Ал мына қалдықтарды сұрыптау экологиялық мәдениет деген ол жаңағы қалдық жинаушылардың жұмысына тікелей байланысты. Мысалға 21 жылы қалдық жинаушылар жаңағы ақшаны алу мақсатында олар барынша көп жинауға тырысты да, содан олар халықтың арасында агитация жүргізді өздері, жаңағы сұрыптайық тағы басқа деген сияқты да. Ал мына жоба тоқтап қалғаннан кейін ол жұмыстар да тоқтап қалды да, содан бізде сұрыптау деңгейі де төмендеп кетті. Ендеше барлығы жоғары деңгейде сәтті болатынына мен сенімдімін. Көп рахмет, күніңіз сәттілікке толы болсын. Сізге де рахмет. Аман болыңыз. Көп рахмет.